Қазақстан бойынша 18 миллион квартира шыққан екен. Неге шықты? Егер 18 миллион квартира шықса, бас-басына бір пәтер болайын деп. А егер орта есеппен мысалы бір семьяда 3 адам дейтін болсақ, 6 миллион квартира керек екен. Егер бір семьяда 4 адам дейтін болсақ, 4,5 миллион квартира керек. Жақсы, бір семьяда орта есеппен 5 адам дейтін болсақ, 3 миллион 600 мың квартира керек. Қазақстан бойынша неужели сонда квартира жоқ? Жер үйлерді есептемегенде неге жетпейді?